Жер қойнауын пайдаланудың әлеуметтік әсері. Минералды ресурстары бар жер қойнауы қазіргі заманғы қоғамды жайлы өмірге қажетті барлық материалдармен қамтамасыз ететін маңызды шикізат болып табылады. Қазақстан үшін жер қойнауын пайдалану республиканың экономикалық қауіпсіздік тұрғысынан даму үшін маңызды рөл атқарады. Қазақстан Республикасының конституциясына сәйкес жер қойнауы мемлекеттік меншікке жатады. Мұндай перспективалы геологиялық әлеуетке ие бола тұра, Қазақстан Республикасы тау-кен саласын негізгі салаларды дамыту және индустрияландыру процестерінің катализаторы ретінде пайдалана алады. Минералдық шикізат кешеніне тартылған инвестициялар өңірлердің және бүкіл еліміздің әлеуметтік экономикалық жағдайының тұрақтылығын қамтамасыз етеді. Жер қойнауын пайдаланушылар халықты жұмыспен қамтамасыз етіп, мемлекеттік бюджетке салықтар мен төлемдерді төлеп қана қоймай, сондай-ақ заманауи технологиялар мен басқарудың үздік тәжірибесін беруді, инфрақұрылымды құруды, бәсекеге қабілетті қазақстандық кадрларды даярлауды қамтамасыз етеді және ғылыми зерттеу жұмыстарын дамытуды ынталандырады. Сонымен қатар, жер қойнауын пайдалану қазақстандық үлестің дамуын ынталандырады. Атап айтқанда, тауарларға, жұмыстар мен қызметтерге сұраныстың артуы. Қазіргі уақытта салада 300 мыңға жуық адам жұмыс істейді. Олардың көп бөлігі негізгі экономикасы тау-кен металлургиялық кешені болып табылатын ауылдық, шалғай аймақтарда және моноқалаларда орналасқан. 2000 жылдан бастап жер қойнауын пайдаланушылардың әлеуметтік салаға және жергілікті инфрақұрылымды дамытуға жұмсаған шығындары 3,3 миллиард доллардан, ал мамандарды даярлау үшін 1,5 миллиард доллардан асады. Қазақстан үшін тау-кен металлургиялық кешені мұнай-газ саласынан кейін елдің екінші экономикасы болып табылады. Мұнда өнеркәсіптің 23% және ұлттық экспорттың 21% шоғырланған. Қазақстан Республикасының тәуелсіздік жылдарында жер қойнауын пайдаланушылар жүргізген геологиялық барлау жұмыстарының нәтижелері бойынша мемлекеттік балансқа Нұрқазғанның алғашқы ірі алтын және мыс кен орындары, Масал және Тымлай темір кеніштері, Ақсоран вольфрамы және тағы басқалары қойылды. Қазақстан бекітілген пайдалы қазбалар қорлары бойынша әлемдік рейтингте хром, уран, қорғасын, мырыш және тағы басқа пайдалы қазбалардың жетекші орындарына ие. Жер қойнауын пайдалану бұл біздің еліміздің тұрақты және экономикалық тұрғыдан орнықты дамуының негізі. Экономикасы дамыған және өмір сүру деңгейі жоғары елді қалыптастыру үшін Қазақстан Республикасы таяу уақытта минералды шикізат ресурстарының сенімді базасын құру бойынша негізгі резервтердің бірі болып табылады.